Жуырда ғана Жеңісхан Төре мен Нұрлан Қоянбаевтың ақшта «Бизнес по-казахски» кинокартинасының жалғасын түсіріп келген еді. Екі киноның айырмашылығы локацияда. Бірінші кино Алматы қаласында, екінші кино Калифорния штатында, Лос-Анджелесте түсірілді. Әрине, ақшта кино түсіру бізге арман еді, дейді Нұрлан Қоянбаев. Түсірілім тобы шетелде біраз қиналған көрінеді. Әсіресе Нұрлан Қоянбаев шетелдік актерлармен тілдесе алмай біраз әбігерге түскен. Қиын болды, ағылшын тілінде сөйлесу керек. Сол жерде жұмыс істейтін әріптестеріміз де ақш азаматтары, дейді Нұрлан. Қоянбаевтың айтуынша, «Бизнес по-казахски в Америке» бірінші бөлімге қарағанда әлдеқайда қызық болады деп күтілуде.